Ассаламу алейкум, армысыздар, жетісу арнасының көрермендері. Эфирде зерде интеллектуалды ток-шоуы. Қадірлі көрермен, жобаның басты мақсаты – облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу. Бізде жүлде қоры 3,5 миллион тенге, демеушісі Алматы облысы әкімі. Олай болса, қадірлі көрермен, бүгінгі сайысқа қатысатын оқушылармен таныстыра кетейін. Будиниева Ұлжан, Қарасай ауданы, Әл-Фараби атындағы гимназиясынан келіп отыр екен. Қошеметтеріңіз. Жалғасбек Нұрмәуе, Көксу ауданы, Қадырғали Жалайри атындағы орта мектеп гимназиясы. Әмірбек Әлібек, Кербұлақ ауданы, Құлыбеков атындағы орта мектептен келді. Сәулетхан Ердала, Қапшағай қаласы номер 7-ші орта мектеп. Тұрарбек Фаламан, Талдықорған қаласы дарынды балаларға арналған білім инновация мамандырылған лицей интернатынан келді. Және де бізде ереже бойынша 6 оқушы болу керек, қадірлі көрермен, бірақ өкінішке қарай бұл сайысқа қатыса алмайды. Себебі сайыстан өз еркімен бас тартқан болатын. Олай болса, бесеуіміз жалғастыра береміз. Дайынбыз ба? Ал сәттілік. Алдымен қай мінбер бұйырады, сіздерге қара қаптың ішіндегі тастар арқылы білейік. Ұлжан, бастайық өзіңе. Номері 2. Номері 1. Номер 3. Номер 5. Номер 4. Бірінші кезең – бәйге. Бұл бәйгеде енді ережесіз сіздерге жақсы таныс, іріктеу кезеңінде өттіңіздер. Сіздердің жылдамдықтарыңызда сыналады десем артық айтпайым. 15 сұрақ бар менің қолымда. 1 минут уақыт беріледі сіздерге. Нешесіне жауап бересіздер, алдағы уақытта бірге білеміз. Олай болса, бірінші мінберде Нұрмәуе орналасты. Дайын болсаңыз бастайық. Сөйлемдегі ойға сөйлеушінің көзқарасын білдіретін оқшау сөз. Төл сөз. Қыстырма сөз. Қобыланды батыр жырындағы Құртқа сұлудың әкесі. Келесі. Жоңғар шапқыншылығынан зардап шеккен аймақ. Жетісу. Дұрыс. Ең кіші орбиталық қашықтыққа ие ғаламшар. Меркурий. Дұрыс. Ауру туғызатын бактериялар. Тұмау шешек бактериялары. Қарама қарсы екі қабырғасы ғана параллель болатын төрт бұрыш. Параллелограмм. Трапеция. Қос мекенділердің өкпесінің пішіні қандай? Үш бұрыш тәрізді. Сопақша. Электр зарядының реттеліп бағытталған қозғалысы. Келесі. Кремний атомындағы электрон қабаттарының саны? Төртеу. Үш. Баяндауыш сөйлемге ұйытқы болып бастауыш қатыспайтын сөйлем? Атаулы сөйлем. Жақсы сөйлем. Ақбілек романындағы Ақбілектің жеңгесін айтыңыз. Келесі. Пугачев бастаған шаруалар көтерілісі болған жылдар? 73-75. Қабылдаймыз. Атлант мұхитын кесіп өткен алғашқы экспедицияны басқарған кім? Фернан Магеллан. Христофор Колумб екен. Нұрмәуе, 1 минут уақыт берілді. Мен 13 сұрақ қойып үлгердім, соның үшеуіне сіз дұрыс жауап бердіңіз. Жалғастырамыз, екінші мінберде Ұлжан. Дайымыз ба? Иә. Ал сәттілік. Фонетика дегеніміз не? Дыбыстарды зерттейтін ғылым. Мұхановтың Ботагөз романындағы Асқардың кім екенін айтыңыз. Келесі. Пугачевті ашық қолдап, оған қарулы топ жіберген күші. Досалы. Дұрыс. Тұрақты санның туындысы нешеге тең? 0-ге. Дұрыс. Қазақстан ғылым академиясының тұңғыш президенті кім? Келесі. Қаныш Сәтбаев. Қаныш. Тіршіліктің сырларын білу үшін эксперимент жасап зерттеуді ұсынған кім? Ломоносов. Бекон. Тізбектегі тоқ күшін өлшейтін құрал? Электр. Амперметр. Амперметр. Оттектің аллотропиялық түр өзгерісі? Азон. Дұрыс. Есім сөздердің орнына жүретін сөз табы. Бастауыш. Есімше. Күлдір-күлдір кісінетіп толғауының авторы. Келесі. Сырым датулы, старшын болған ру. Байбақты. Дұрыс. Тұщы сулар гидросфераның қанша пайызын құрайды? 2,5. Дұрыс. Ұлжан, сізге де 1 минут уақыт. 12 сұрақ қойып үлгердік, бесеуіне дұрыс жауап бер. Тамаша. Жалғастырамыз, 3-ші мінберде Әлібек. Дайымыз ба? Иә. Сәттілік болсын. Күшейтпелі шырайлардың жұрнақтарын айтыңыз. Келесі. Ақбілектің өмірлік жары болған жігіт есімі? Келесі.
1791 жылы кіші жүздің ханы болып сайланды? Нұрал. Ералы. Топырақтың қабаттылығын қандай үдеріс арттырады? Келес. Аргументке қосылғанда функцияның мәнін өзгертпейтін нөлден басқа сан. Тұрақты сан. Период. Сопақша ми мен ортаңғы миді байланыстырып тұратын бөлігі. Көпір. Дұрыс. Бір қалыпты қозғалыс кезінде үдеу неге тең болады? Нөлге. Дұрыс. Ядро қандай бөлшектерден тұрады? Ядрошы және ядро шырыны. Протон және нейтрон. Сындық белгіні анықтайтын төл сын есім не деп аталады? Сапалықшы сын есім. Дұрыс. Тасқа жазылған көне дастандарды айтыңыз. Күлтегін. Дұрыс. Сырым датұлы бастаған көтеріліс қанша жылға созылды? 2 жылға, 3 жылға. 14 жылға екен. Әлібек, 1 минут уақыт. 11 сұрақ қойып үлгердік, 4-теуіне дұрыс жауап бердім. Жалғастырайық. Келесі бізде Аламан. Дайымыз ба? Сәттілік. Сөздің ең кішкене бөлігі. Әріп. Дыбыс. Тахауи Ақтановтың «Шырағың сөнбесін» романындағы Надияның қазақша аты. Келес. 1797 жылы Сырым датұлын қудалаған кіші жүз билеушісі. Ералы. Қаратай. Топырақ туралы ілімді дүниеге әкелген атақты орыс ғалымы. Келесі. Үш бұрыштың кез келген бұрышымен сыбайлас бұрыш. Биіктік. Сыртқы бұрыш. Қанның ұюына не қатысады? Лейкоцит. Тромбоциттер. Тербелеуші нүктенің тепе-теңдік қалыптан ең үлкен ауытқуы. Амплитуда. Дұрыс. Атауы жарықтасушы деген мағынаны білдіретін элемент. Протон. Фосфор. Бір түбірден жасалған сөздер қалай аталады? Түбірлес. Дұрыс. Некрасовтың Аяз ата өлеңіне ұқсас Абайдың өлеңі. Қыс. Дұрыс. Бөкей ордасының территориясы. Еділ мен Жайықтың арасы. Қабылдаймыз. Ауаның құрамында болатын су буының мөлшері неге байланысты? Келесі. Температураға екен. Аламан, 1 минут уақыт ішінде сізге 12 сұрақ қойып үлгердік, соның 4-теуіне дұрыс жауап бердіңіз. 5-ші кезек, яғни 1-ші кезеңге нүкте қоятын Ердала. Дайымыз ба? Иә, дайын. Сәттілік. Тыйым салу мәніндегі сөздер одағайдың қай түріне жатады? Келесі. Абайды қазақ әдебиетінің классик атасы деп бағалаған жазушы. Ыбырай. Әуезов. Ішкі ордада хандық кеңес құрылған жыл. Келесі. Ауаның ылғалдылығы немен өлшейді? Психрометр. Гигрометрмен. Математикада X әрпімен белгіленетін шама. Айнымалы. Белгісіз шама. Тіршілік жаратылысының ең жоғары деңгейі. Келесі. Зарядталған бөлшектердің реттелген қозғалысы. Электр тоғы. Қабылдаймыз. Заттың химиялық қасиетін бойына сақтаған ең кіші бөлшегі. Ядро. Молекула. Зат есімі атауына қарай қалай бөлінеді? Келесі. Бейімбет Майлиннің шұғаның белгісі қандай оқиғамен аяқталады? Келесі. Бөкей ордасындағы 1842 жылғы көтерілістің басшысы? Есет. Қошайұлы мен Мантайұлы. Тауларда литосфераның қалыңдығы қанша километрге дейін жетеді? 2-3 километр. 50 километрге дейін. Ердала, 1 минут уақыт. Соның ішінде сізге 12 сұрақ қойып үлгердік, соның біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші кезең аяқталды, кезек екінші кезеңде, яғни Аламан. Аламанның ережесі, менің қолымда 30 сұрақ бар. Бұл сұрақтар сіздердің басшыларыңызға қойылады, яғни ортақ жарыс, ортақ сайыс. Олай болса, дұрыс жауап болып тұрса, тетікті басып барып жауап береміз. Түсінікті ғой, дұрыс болмаған жағдайда мен қарсыластар деп айтам, сол кезде қарсыластарға бір мүмкіндік беріледі. Дайын болсаңыздар, бастайық. Толықтауыш қандай септіктің сұрақтарына жауап береді? Ұлжан? Табыс септігі. Және де? Тағы да бар. Табыс септіктің табыс сосын? Табыстықне ғана ма? Табыс сосын жатыстықне. Тағы? Табыс, жатыс, шығыс. Осы сосын көмектес.
көмектеске. Жауап қабылдасақ болады. Табыс, жатыс, шығыс, көмектес, барыс, е? Жалғастырайық. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы қай жерде дүниеге келді? Ұлжан? Солтүстік Қазақстан. Нақтырақ айтсақ? Көпейұлы Тарбағатай ауданы. Жоқ. Қарсыласты. Көкшетауда? Көкшетауда дүниеге келген. Жоқ. Павлодар облысы, Баянауыл ауданы Найзатас деген жер екен. Жалғастырамыз, 1802 жыл. Сырым датұлы қаза болған жер. Хиуа хандығы? Дұрыс, Хиуа хандығы. Темір кенін сыртқа шығаруда қоры мол мемлекет. Ұлжан? Қытай? Қарсыластар? Нұрмайбек? Ресей? Бразилия екен. Тангенс 45 градустан неше кетеді? Ұлжан? Тұбырасты 2 бөлінген 2 кетеді. Қарсыластар? Аламан, бірге. Бірге тең, қабылдаймыз. Бұлшық ет сүйекке не арқылы байланысады? Ұлжан? Сіңір арқылы. Қабылдаймыз. Электр желісіндегі кернеу, не токты тежеп реттейтін электр құрылғысы? Ұлжан? Риостат. Дұрыс қабылдаймыз. Заттың сұйық күйден қатты күйге ауысуы. Аламан? Қату. Қату? Немесе? Кристалдану. Соған жата береді, яғни қатуға. Жалғастырамыз. Сөздер мен сөйлемдерді салыстыра байланыстыратын шылау қырын айтыңыз. Ұлжан? Салыстырмалы шылау. Салыстырмалы шылау. Қандай? Салыстыру шылауы. Салыстыру шылау? Иә. Қазір. Жалғаулық шылау. Жалғаулық шылау? Иә, соның ішінде салыстырмалы. Дұрыс, қабылдасақ болады. 10 сұраққа келдік, экранға назар аударамыз. Бұл бізде фото сұрақ. Таныс бейне болса, бірден тетікті басып барып жауап береміз. Бұл жерде де дұрыс болмаса, қарсыластарға мүмкіндік бар. Аламан? Тараз қаласын деп. Тараз қаласы? Бұл не өзі? Оған жауап берем өзі. Қарсыластар? Қарсыластар, айталамыз ба? Бұл сурет Қорқыт ата мазары екен. Жалғастырамыз. Өз тұсындағы ханға орыс пенен соғыс па деп үн қататын жырау. Аламан. Бұқар. Бұқар жырау, бәрекелді. Исатай көтерілісін тездетіп басуға әсер еткен жағдай. Нұрмәуе? Исатайдың өлімі? Қарсыластар. Аламан? Кенесарының көтерілісін басталу. Дұрыс, дұрыс, қабылдасақ болады Кенесарының. Қазақстандағы ең биік тау. Ұлжан? Хан Тәңірі. Тянь-Шань тауының шыңы Хан Тәңірі. Дұрыс, қабылдаймыз. Егер төрт бұрыш оның бір қабырғасын қамтитын түзудің бір жағында жатса, Ұлжан? Диагоналі? Жоқ, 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 қарсыластар. Аламан? Катет? Жоқ, дөңес төрт бұрыш еді. Менделдің үшінші заңы. Ұлжан? Менделдің үшінші заңы тәуелсіз тұқым қуалау. Дұрыс, тәуелсіз тұқым қуалау. Заттың көлем бірлігіндегі массасына тең физикалық шама. Аламан? Тығыздық. Тығыздық, бәрекелді. Заттың қатты күйден сұйық күйге ауысуы. Ұлжан? Балқуы. Балқуы, дұрыс. Тұрлаусыз мүшелерді атаңыз. Нұрмәуе? Бастауыш пен баяндауыштан басқа сөйлем мүшелері. Анықтауыш, толықтауыш, пысықтауыш. Бәрекелді, қабылдаймыз. Спандияр Көпеевтің «Қалың мал» романының тақырыбы қандай? Аламан? Қазақтардағы үйлену дәстүрлерін қателік беріп. Үйлену дәстүрі? Жас қызы үлкен кісіге беру. Әйел теңсіздігі дейді.
енді қабылдасақ болады әйел теңсіздігі. Тірі табиғатты жүйелеуде аса зор еңбек сіңіріп. Ұжан? Карл Линне. Карл Линне. Патша үкіметінің Исатайды ұстап берушіге берілген сыйдың мөлшері. Бұрмай бе? Мың сом. Мың сом, дұрыс айтасыз. Дүние жүзі бойынша жүгері өсіруден көрнекті орын. Ұлжан? Жүгері өсіруден Орталық Америка. Орталық Америкада. Орталық Америка? Иә. Yeah. Қарсыласыр. Америка құрама штаттары? Ақш, дұрыс айтасыз, қабылдаймыз. Үш бұрыштың бір төбесін осы төбеге қарсы жатқан қабырғасын. Ұлжан? Медиана ма? Дұрыс, қабылдаймыз. Тірі ағзалардың біртіндеп көтерілу ұғымын енгізген ғалым. Ғалым дейсіз ба, ғалым? Ғалым. Ғалым. Тірі ағзалардың біртіндеп көтерілу ұғымын енгізген ғалым. Әлібек? Тимофеев Рисовск. Қарсыластар. Ұлжан? Аристотель? Ламарк екен. Физика саласы бойынша тұңғыш Нобель сыйлығы. Ұлжан? Рентген? Дұрыс, қабылдаймыз. Жылу бөле жүретін реакция не деп аталады? Ұлжан? Экзотермиялық реакция. Дұрыс. Тұйық буын қалай жасалады? Ердала? Етістіктің соңына у жалғану арқылы. Қарсыласа? Аламан? Дауысты әріптің екі жағынан дауысыз әріптер қою арқылы. Дұрыс. Қабылдаймыз дауысыздан басталып, дауысыз аяқталы. Беріште есет айтуар, анай туған қарғуар. Солардан қалған бұ дүние өлімнің сондай жайты бар деген шумақ Мұрат Мөңкеұлының қай өлеңінен алынған? Мұрат Мөңкеұлын білесіздер ғой жалпы, иә? Yeah. Аламан білесіз бе? Жақсы, өз жауабын өзім айтайын, жауап бар ма әлдесіздер деп. Өлім атты өлеңнен алынған екен. Жалғастырайық. Теңізге шығатын жолы бар Қазақстанмен шектесетін мемлекеттер. Аламан. Ресей, Қытай. Бәрекелді, қабылдаймыз. Екінші кезеңнің соңғы сұрағы. Бұл бізде аудио сұрақ. Таныс үн шықса, бірден тетікті басып барып жауап береміз. Артайды қай қойланық ұйқы сөйлеген. Нұрмәуе? Абай Құнанбайұлының «Қартайды қай қойлады» өлеңі. Бәрекелді, қабылдаймыз, дұрыс. Абай Құнанбайұлына биыл неше жыл? 175. Тамаша. Сонымен екінші кезең аяқталды. Жарайсыздар. Екі кезең аяқталды. Енді үшінші кезеңге кезек келіп жетті. Мінекей жорға. Бұл жерде экран арқылы сіздер жақсы білесіздер. Ұяшықтан дайымыз. Ұяшықта неше сұрақ болады? 5 сұрақ болады. Сіздерге 5 сұраққа жауап беру үшін 1 минут уақыт беріледі ойлануға. Түсінікті ғой. Олай болса, екі кезеңді қосқанда 16 ұпай жинапты Ұлжан, сол себепті сіз бірінші болып таңдайсыз. Қай ұяшық? Үшінші ұяшық. Көрейік үшінші ұяшықты. Бірыңғай мүшеден кейін келген жалпылауыш сөздің алдында қандай тыныс белгі қойылады? Мұрат Мөңкеұлының 17 жасында айтысып жеңген ақынның есімін атаңыз. 19-шы ғасырдың 20-30 жылдарында Сыр өзені бойында бекініс тұрғызған мемлекет. Электр қозғаушы күш арқылы пайда болған электр тоғы қалай аталады? Химиялық таңбаның алдына қойылатын сан. Бір минут уақыт сізге.
уақыт? Бірінші, бұрынғай мүшеден кейін келген жалпы ауызшы сөздің алдында қандай тыныс белгі қойылады? Леп белгі, андай жоқ, қос нүкте қойылады. Мұрат Мөңке оның 17 жасында айтысып, женген ақынның есімін атаңыз. Жылқыршы ақын. 19 ғасырдың 20-30 жылдарында Сыр өзені бойында бекініс тұрғызған мемлекет. Сыр өзенінің бойында Ресей. Электр қозғаушы күші арқылы пайда болған электр тоғы қалай аталады? Кернеу. Химиялық таңба алдында қойылған сан коэффициент. Бір минут уақыт, 5 сұрақ, екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Және де үшінші кезеңде сіздің қоржында 4%. Себебі құрметті оқушылар, бұл сайыста бір дұрыс жауапқа 2% жазылады. Бұрынғай мүшеден кейін келген жалпылаушы сөздің алдына қандай тыныс белгі қойылады? Сызықша. 19 ғасырдың 20-30 жылдарында Сыр өзені бойында бекініс тұрғызған мемлекет Хиуа хандығы. 4-ші сұрақтың жауабы индукциялық тоқ. Келесі кезек, екі кезеңді қосқанда 13% жинапты. Аламан қай ұяшық? Бірінші. Көрейік бірінші ұяшық. Үшін, қарай, шамалы сөздері қай сөз табына жатады? Мұхтар Әуезовтің Түргеновтен аударған шығармасының атауы. Кенесары және оның Қоқанға қарсы күресін қолдаған ұлы жүз батырлары сейсмология ғылымы нен зерттейді? Үш бұрыштың бір төбесінен қарсы жатқан қабырғаға түсірілген перпендикуляр. Бір минут уақыт сізге. Үшін бірінші сұрақ шылау, екінші білмейм, үшінші иман батыр, төртінші жер сілкіністерін, бес биіктік. Бес сұрақ, бір минут уақыт, үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Екінші сұрақтың жауабы дворян ұясы екен, және де үшінші Тайшыбек, Сауырық, Сұраншы деген батырлар екен. Кезек Нұрмай өзізде, қай ұяшық? Екінші ұяшық. Көрейік екінші ұяшықты. Күшейткіш үстеудің жұрнақтарын атаңыз. Қорқыт ата кітабының 12 жырдан тұратын қол жазбасы сақталған қаланы атаңыз. Кенесарының соңғы шайқасы өткен жер. Плюс 10 градуста өне бастайтын өсімдік. Төрт бұрыштың ішкі бұрыштарына іргелес бұрыш қалай аталады? Бір минут уақыт. Бірінші сұрақ ғыш-гіш, екінші сұрақтың жауабы Тараз қаласында, үшінші сұрақ Кенесарының соңғы шайқасы Қырғыз жерінде Майлы төбе, төртінші сұрақта күнбағыс, бесінші сұрақ сыбайлас бұрыш деп аталады. Бір минут уақыт, бес сұрақ.
екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші сұрақтың жауабы аса, тым, өте, ап, әппа. Және де екінші сұрақтың жауабы Дрезден қаласы, бесінші сұрақ сыртқы бұрыш. Жалғастырайық, Әлібек, қай ұяшық? Төртінші ұяшық. Көрейік. Ажар сынды тіркесінің мәні Шоқан Қашқарияға керуен басы ретінде қандай лақапатпен барды? Кенесары әскерінің жеке отрядын басқарған белгілі батыр Амангелдінің атасы. Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген шөл зонасының өсімдігі. Қарама-қарсы қабырғалары параллель болатын 4 бұрыш. 1 минут уақыт. Уақыт. Бірінші сұрақ. Мұңайды, қайғырды деген мағына. Екінші сұрақ. Мұхаммед Ханафия. Үшінші сұрақ. Сұранышы. Төртінші сұрақ. Сексеуіл өсімдігі. Бесінші сұрақ. Параллелограмм. Бір минут уақыт. Бес сұрақ, Әлібек. Екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Шоқан Қашқарияға керуен басы ретінде қандай лақапатпен барды Әлімбай? Мұхаммед Ханафия деген ол азан шақырылып қойған шын есім, е? Сонымен шатасып кетті қойдым. Жалғастырайық. Кенесары әскерінің жеке отрядын басқарған белгілі батыр Амангелдінің атасы Иман батыр екен. Төртінші сұрақтың жауабы Дермене жусаны екен. Ердала кезексізде қай ұяшық? Алтыншы. Көрейік, алтыншы. Ашылса. Сізге де 5 сұрақ, 1 минут уақыт. Тұмсық тіреді тіркесінің мәні. Ақан Сері Ақтоқты трагедиясының алғашқы қойылымында Ақан бейнесін сомдаған әртіс. Қазақ жеріндегі тұңғыш сауда көрмесі Бөкей ордасында қай жылы ашылды? Сарыарқа мен Мұғалжар арасындағы қандай үстірт орналасқан? Тері ауруларын зерттейтін ғылым. 1 минут уақыт. Уақыт. Бірінші сұрақтың жауабы тұмсық тірелді деген жақындап келді, тоқтады деген мағына. Екінші, үшінші сұраққа жауап жоқ. Төртінші, Сарыарқа мен Мұғалжар арасындағы үстірт ол торғай үстірті. Бесінші сұрақтың жауабы дерматология. Өзің айтпақшы, 2 мен 3 дұрыс болмады, қалғандар дұрыс, яғни 3 сұраққа дұрыс жауап бердің. Екінші сұрақтың жауабы Шәкен Айманов, 1832 жылы. Бізде тағы бір ұяшық қалған, оған өзім жауап берсем ба деп едім, бірақ менің білімді екенімді сіздер былай да білесіздер ғой, ә? Сонымен сайысты жалғастыра берейік. Үшінші кезеңде аяқталды, ұпай сандарын бірге білейік.
4-ші кезеңге келдік. Қазақ қазынасы. Салт-дәстүр, ырым-тыйымдар, шешендік сөздер, тағы да басқа осыған ұқсас сіздерге сұрақ қоямыз. Арасында мақалды жалғастыр деген де бар. Яғни бір сөзбен айтқанда қазақылықтың иісі шығатын бір сайыс болады. Дайынбыз ба? Yeah. Дайын болсаңыздар, бастайық. Сүйек жаңғырту салтын қазақ. Ялжан? Бір рет құдаласқан адамдар қайтадан үйлендірсе балдарын құдаласса, онда сүйек жаңғырту деп атайды. Дұрыс, қабылдасақ болады. Мақалды жалғастыр. Ғылыммен жақын болсаң, қолың жетер. Ұлжан? Залыммен жақын болсаң, басың кетер. Дұрыс, қабылдаймыз. Адал сөйлеп, әділ жүр. Бұл кімнің сөзі? Ердала? Абай Құнанбаев. Қарсылас? Иә? Төлеме? Қожа Ахмет Яссауи айтқан екен. Ашамайға мінгізу салты қалай жасалған? Әлібек? Ең бірінші бала атқа мінер шағы туған кезде оған ең бірінші тай атап, және де оған кіші ертоқым ашамай жасатқан. Сол күні туған туыстарын шақырып, кішігірім тойлатқан. Жас бала шамамен қай жасында? 5 жасына жетті. 5-7 жасында. Дұрыс, Әлібек, қабылдаймыз. Жалғастырайық. Мінгі деген не? Ұлжан? Мінгі дегеніміз мінетін аттарды айтады. Мінетін аттарды? Иә. Яғни? Мінуге, шабуға андай үйретілген аттарды айтады. Дұрыс, дұрыс, қабылдаймыз. Ру деген не? Аламан? Тобырдан кейін адамдардың топтасу жүйесі. Қарсыласты? Ердала? Өздерінің туыстары, руластары, рулары. Жоғыны шыққан тегі. Жоқ. Ру деген оқ пен керегеге салынған ойулы сызықтар екен. Солдаттың ауыр салмақты керзі етігімен еденді тарс-тұрс. Нұрмәбе? Айсхан Нұршайық, махаббат қызық мол жылдар. Махаббат қызық мол жылдар. Тамаша, қабылдаймыз. Мақалды жалғастырайық. Өз білмегеніңді кісіден сұра. Ұлжан? Кісі білмесе, кішіден сұра. Өз білмегеніңді кісіден сұра. Дұрыс жалғасы? Кісі білмесе, білген жоқ. Қарсыласы? Кішіден сұра. Әлібек? Үлкен болмаса, кішіден сұра. Үлкен жоқ болса, кішіден сұра. Қабылдаймыз. Байғазы деген қандай дәстүр? Аламан? Жаңа туған нәресте немесе бір атаулы мерекесінде бір зат болған кезде көрімдігін беру. Немесе үйлендірген кезде, үйлену той болған кезде, келінді көрсетуген кезде байғазы немесе көрімдік беру. Қарсыласты. Әлібек. Жаңадан зат алған кезде туыстарынан байғазы ретінде байғазы сұрап, көрімдік ретінде байғазы сұрап. Енді қабылдасақ болады. Тырнақ тістеме деп неге тыйым салады? Ұлжан? Жаман ырым дейді. Жалғыз қаласын немесе жалғыз сұрап қаласын деген сияқты мағынаны білдіреді. Өкініп қаласын дегенді. Жоқ. Қарсыластар. Нұрмәбе? Аш қалу немесе алданып қалу деген мағынаны білдіреді. Сол себептен жаман ырым деп тыйым салынған. Жоқ. Тырнақ тістеме деп ырыс несібе кетеді деп ырымдаған екен. Сол үшін тыйым салады. Тізені неге құшақтамайды? Ұлжан? Жаңағы, осыған жауап, жалғыз қаласын деген мағынаны білдіреді. Жетімсіреп, жалғыз сұрап қаласын деген. Иә, ұрпақсыз қалдым, қу тіземнен басқа құшақтар қалмады деп. Жаман ырымды білдіреді екен. Тіләшар салты қалай жасалады? Әлібек? Бала алғаш мектепке барар кезде оған арнап тіләшар салтын жасайды. Оған себеп бала тезірек тілін ашып, арғарай оқып кетуі мақсатындары мұнда. Жәресі, қабылдаймыз. Тауық күрес ойыны қалай ойналады? Әлібек? Екі қолды артқа қойып, бір аяқты көтеріп, екі адам бір-бірін қағу дейді. Дұрыс айтасың, қабылдаймыз. Ат ұстар деп кімді айтады? Ұлжан? Ер балаларды айтады. Дұрыс айтасың. Егеубай ертеңгі шайын ішіп, қора қопсысын оңдайын деп тысқа шықты. Ноябрь болса да,
қар жаумаған қара жер. Күзгі қара дауылға қыстың ызғары қосылып, аспандағы сұр бұлтты құйқылжытып, ызғырықтау болып тұрған. Үйден шыққан ыңғайда тесік-тесік болып тұрған лапастан соққан жел Егеубайдың маңдайындағы шайдың шығарған терін жойып жіберді. Үзінді қай шығармадан алынған? Ұлжан? Абай жолынан ба? Жоқ, қарсыластар. Жауап бар ма? Бейімбет Майлин 80 сом. Жалғастырамыз. Уайым жоқ сөзің тегін кетпесе, өкініш жоқ күнің босқа өтпесе. Бұл кімнің сөзі? Аламан? Әшір Жүсіп Көпеев. Қарсыластар? Ұлжан? Жүсіп Баласағым. Жүсіп Баласағым айтқан, дұрыс. Енші деп нен айтады? Ұлжан? Енші деп өзінің баласы отау құрған кезде оған енші бөліп береді. Өзінің... Кім бөліп береді? Ата-анасы баласына бөліп беретін. Дұрыс, қабылдасақ болады. Өлең сөздің данасы, шындықтың шырақ анасы, жаныңның жайлы панасы, ойыңның өткір санасы деген өлең жолдарын кім айтқан? Ердала? Абай Құнанбай. Қарсыластар? Аламан? Мұхтар Әуез. Өлең сөздің данасы Бұқар жырау айтқан екен. Құрметті оқушылар, төрт кезеңді де артқа тастадық. Жалпы ұпай сандары және зерде интеллектуалды ток шоуының келесі кезеңіне өткен үш оқушыны анықтайық. Төрт кезеңді де артқа тастадық, сайыс аяқталды. Енді келесі кезеңге өтетін үш оқушы. Бүгінгі сайыста келесі кезеңге бірінші орынмен өткен 27 ұпай жинады Ұлжан. Құтты болсын. Және де Аламан 19 ұпай, жарайсың. Әмірбек Әлібек 13 ұпай, құтты болсын. Ал енді Ердала, Нұрмәуе, бұл сайыс болғаннан кейін біріміз ұтамыз, біріміз ұтыламыз. Дегенмен де алда келе жатқан ұлттық бірыңғай тестеуде сіздерге үлкен сәттілік тілеймін. Алтын уақыттарыңызды бөліп, осы сайысқа қатысқандарыңыз үшін мың да бір рахмет. Жорытқанда жолдарыңыз болсын. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.